Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Визард KZ. Бүгін менің қасымда Камбот, амандас қой. Ассалаумағалейкум, достар. Біз дәл қазір ауылда емеспіз, бізде новый контент, яғни челлендж. 15 минутта өзіңізге ой, арнайы Үй салу керек. Иә, үй салатын боламыз. Гаражбен и то. Ал сіздер болсаңыздар, лайк басып, арна тіркеліп қойыңыздар, машинасымен салатын боламыз. Ал ендеше видеоға кеттік. Так, достар, біз, әрине, домалақпен жасайтын боламыз. Қай жерді таңдайсың, таңда. Мен оң жақ таңдайын. Е, короче, Мен аяқ. дәу қылдырмай қояйық сонша үйді. Иә, 15 минутта машинасымен бірге саласың. Бетон. Тоқта, Атыр. уақыт қоспа, керек жарақты алып алайын. Болмайды. А, қоса бересің ба? Иә, тоқта, алмай тұра Е, тұр. бірдеңе тауып Заттарды бер. алмай тұра тұр. Аха. Болды, кетті уақыт, ала бер. Омарта тауып берші ма? Омарта? Е, Омарта емесің ба? Ат қалай? А, міне. Бәсе, тұр ғой. Кілемге мынаны төсеймін. Так, Все. бинадан мынаны алайық. Есік, блатнойский. Все, болды, мен бастай берейін. Тағы не аламын мен? Мына жақтан бастайын мен кішкене. Сызықтан. Черный Бір, терезе алайық. екі, үш, төрт, бес, алты, жеті. Е, қалыңмен салған жақсы менде. Осылай. Бір, Осылай, бір, екі, бес, алты, жеті, төрт, сегіз, тоғыз. Адам осылай. Екі, бір, төрт, үш, бес, төрт, алты, алты, жеті, сегіз. Адам жеті, осылай. тоғыз. Так, достар, бұл бізде бірінші рет болып тұр. Бұнда челлендж контент. Үш, үш, төрт, бес, үш, алты, жеті, сегіз, төрт, тоғыз, бес. 10, 11. А так санап кеттік қой. 12, 13, 14, 15. Маған қатты слишком кішкентай болып қалды ма, немене болып кетті? Так, біз, достар, бұл видеоны, әрине, Асхаттан көрдік. Асхат кім десеңіздер, Нұр Channel'ның досы. Олар осыны челлендж түсіреді. Бізде түсірейік дедік, а то Желание ашылып кетті. Иә, а то басқа не түсіретінін білмедік. Ана нені, ауылдағы өмір түсіре беріп, не біртүрлі болып кетті, короче. Ол жақында видеоға түседі. Неше күннен кейін, анық білмейміз. Скоро түсіреміз, бірақ осындай челлендждер көп болады. Кейбір кезде видеоның шықпау себебі, достар, ағам айтуы бойынша, ой келмейді да, андай қалай түсіретініміз, сондай ой келмейді мүлде. Сол үшін видео көп шықпайды. Так. И андай просмотрға байланысты да, сіздер көп просмотр жинасаңыздар, біздің де қайта қайта видео түсіргіміз келіп кете береді ғой. Иә. Көбейеді деп. Так, 13 минут бар әлі. Әлі 13 О, минут бар. уже 2 минут өтіп кетті ма, не? Иә. Мен енді полын қоршап болдым. Так. Полын қоршап болдың ба сен? Иә. Мен әлі қоршап отырмын. Так. Мен қайта қайта давить жатырмын. Күші. Так. Достар, бізге әлі уақыт жетпейді ау бізге. Өте көп уақыт керек сияқты. Барынша мен тез салып отырмын. Так. Енді омартамен быт деген. Екі, үш, төрт, бес. Осылай, осылай. А то пытырлатып жатырық қой. Е, сенің үйің жақсы болатын сияқты, иә, менен? Білмеймін. Мен мынандай кірпішпен соғып жатырмын, аппақ кірпішпен. Так. Осылайынан енді ана шетін жасап жіберейік. Уақыт неше қалыпты? Уақыт 11. Минут қалды? Иә, 11 минут бар. Ё-моё, тез, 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 тез соғу керек. Ой, әлі қайда, асықпай ақ қой. Қайдағы уақыт жетпей қалып, өшіп қалсашы. Жетеді уақыт. Жарты жолдан бітті десей. Ой, нормально. Асықпай саламын десем болды. Екі этаж салайық десек, уақыт көп керек болады, ә? 20 минут керек болады. Так. Арт жағына терезе болады менде. Енді мына шетін жасап жіберейін. Так, біз, әрине, сөйлемей ойнап отырық қой что-то. Өйткені тездетіп жатырық, асығып жатырық. Қиналып, қиын болып отыр. Достар, сіздер болсаңыздар, әрине, лайк басып қойыңыздар. Қарап отырыңыздар, ана не қылып жатыр? Е, анандай үй ма, бұрынғы есімде мен ондағы. Ютубтан көргем. Кішігірім қылып жасап. Сен екі этаж жасап ба? Бір этаж жетеді. Тауып. Бір этаж. Иә. Так. Мен тура үйдің схемасы осы еді, солай соғып отырмын. Мен терезелерін бірдей қылып қойып отырмын. Осы айнадан. Соны қазір ең соңында видеода қорытамыз. Соны кім үйі мықты болады, соны комментқа жазасыздар ғой. Солай ма? Мхм. Солай, солай. В общем, коммент жеңеді десей. Комментке жазып кетесіздер ғой, достар, кімнің үйі әдемі шықты деп. Сол адам 9 жеңеді. минут қалды. Келесі Әлі бөлім. Машина бар ғой. Ей, бопты. Келесі бөлімде кім үйі жеңгенін видео түсіргенде айтамыз. Комментті оқиды ғой ағам. Wizard, короче, бір сөзбен. Бәрін оқиды. Так. Комментке жазсаңыздар болады, короче, Wizard или Компот деп қоямын. Қайсысы көп дауыс береді, соған, короче, Wizard дегендер Wizard деп жазасыздар, Компот дегендер Компот деп жазасыздар ғой. Так. Біздің үйдің кім, қайсысы кім? Так, достар, төбесін қоршап болдым. Паузадан келдік. Енді шатырын айландырып шығаратын боламыз. Ана уақыттың бәрі шатырға кетіп қалады ау. Менің шатырым болды. Так, бірақ әлі 7 минут бар, нормально. 7 минутта бітіріп тастаймыз. Так. Мынадан осылай. Осылай бүйтіп жасай беремін. Так. Қап қара, түк көре алмай жатырмын. Может, қалай түк көрмейсің? Телефон яркосын көтерсе енді сен. Сол телефон яркосын көтеріп қой. Үйді сәндемей қоямыз, ә? Ой, сәндемейміз. Сыртын жазсақ болды ғой. Не үшін сәндемейміз десей? Уақыт қалып қалса, сәндей сал. Так. Мен гаражға кеттім. Гараж жасамай ақ қой, машина деймін. Е, бірақ өзің білесің, гараж жасайсың ба, жасамайсың ба. Уақыт бар дедің ғой. 6 минут қалды. Тез пила алатын шығармын. Мен қайдан білемін. Так. Мынадан осылай. Ей, мына жақ не болып кеткен? Сасқалақтап қалмай ма? Мына төбесі болса, қала берсін. Нормально. Так. Әлі уақыт бар. Біресе жетпей жатыр, біресе артып жатыр ғой, уақыт әртүрлі болып жатыр. Короче, салғанымызға байланысты ғой. Қаншалықты тез саламыз. Тез, тез, тез. Так. Гаражын көтеріп үлгеремін ба? Я всегда денді қоюды ұмытып кетіппін ғой. Ашырса, сенікі дайын ғой, сенікі тез ғой. Қазір. Е, қабырғасын көтере салайын. Асығып жатырмын мен де. Всегда денге қоя сал. Қойыла ма, не? Ой, всегда денеңе таңдатқызшы. Қойдым ғой. Так. Аха. Достар, мен қазір машинаны жасауды бастайын деп жатырмын. Мынау уже баратасың, соқсаң ғой, пысық бала. Ал мен мына жақта гаражбен аймалап отырмын. Қойшы. Так. Бірақ осы формуланы қалай салушы еді? Ой, мен вообще қуып кеттім. Бәле, анау машина емес, не болып кетті? Маймыл болып кетті десей. Павли болып кетті, маймыл емес. Үйді сәндеп үлгермейтін сияқтымыз, ә? Машинаға плита, плита, плита. Үлгермеймін мен машинаға. 2 минут ровно емес, бірақ 2 минут бір бәле минут бар. Бәле, машина не болып кетті менің? Кіз, кіз, кіз. Үлгермей жатырмын мен. Басым, ми не болып кетті мен? Не болып кетті бәрі? Вот, достар, менікі, короче, все, мен болдым. Қой, уже болдың ба? Бәле, қойсай. Так, енді сені күтейік. Ал вот, мінекей, достар, менікі дерзкий шықты деп ойлаймын. А, жоқ, қалған минутта несін бітіре салайыншы, шатырын. Әдемі болу керек қой шатыр деген. Ең бастысы шатыр деп қойсай. Е, мен гаражым ровно кірген ғой машинам гаражға. Молодец. Ананы бір минутта айландырып шығара аламын ба? 1-ақ минут қалды ма, не, уже? Жоқ, 1 де 49 секунд. Е, менікі мистер Бен ұқсап машинам титтей. Мына кірмей қоясың ғой, полный машина алып тұр ғой менде. Достар, мен уже мына жерге келдім. Ал мен ана жақта машина Әне, бітіре алмай жатырмын. Телефонға кәдімгі монтаж жасағанға бар ғой, видео монтаждан десең, бәлә, память жетпейді екен ғой. Уже 12 минут болып кетті. Монтаж жасақ, видеоны салсайшы, орын жоқ әйтпесе. Все, мен полный болдым до конца. Е, мен машина салмаймын, бұза Машина салайын. Саласың, сал, сал, сал. Ей, мен сала алмай Салғанша қойдым. салсай, салғанша салсай, любой бір машина салсай. Дәу ғой мынау. Менікі терезесін андай болып қалып жатты. Салдай. 3 минут қалды. 38, 37, 36, 35, 34, 33. Так, болды, уақыт аз қалды. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ойбай, ойбай, не болып Болды, кетті мынау? уақыт бітті. Қысылып қалдым мен. Мен қысылып Все, все, қалдым. Ей, болды, қасыма кел, болды, уақыт бітті. Шыға алмай Жасама, қалдым. жасама, жасама. Ей, шыға алмай қалдым. Е, гараж тестім, короче. Все, болды. Қазір ішіне кірсең. Так, достар, мінекей, мынау менің үйім, анау мынау Компоттың үйі. Ал енді көрейік, ал қалай шыққанын. Мынау Так, мен деген Сен кім, көрейік? Формула салдым енді осылайынан. Ал менікі быт шыт кетті машинам. Міне, үйдің ішін келіп көрсем, бірақ пустой осындай. Нормально. Ағашын жасасам, выживанияға нормальный үй ғой. Ұшып көрейік, ұшып көрсетсе көрермендерімізге. Е, көреді, жоқ, біледі ғой қандай екенін. А так формула F1 дейсің ғой. Ал менде быт шыт үй болып Кәні, кетті. сенікін, бә. Болмай. Сенен не болып кетті? Е, машинаны сыртқа жасамайсың ба, ішке жасаған емес? Ішке жасасам. Есігі қайда? Үйдің ішімен кіресің. Дал қойып. Үйдің Енді ішіне сыртқа кірсең. шығатын есі болу керек қой. Гараж тұрып алдым да. Қайда машина, қайда машина? Кірдің ғой міне. Айттым мен саған, есік қойып үлгермей немене қалдым деп. Айттым ғой, менікі быт шыт болып Е, қалады деп. машинаны сыртқа жаса дедім ғой саған, адам құсап. Бәрі. А, видеоны өзі құртасың ғой енді. Айттым ғой мен саған, салмаймын, үлгермеймін Сыртқа деп. сал дедім мен саған, ішке тығып таста деген жоқпын. Бәлә, немене, бәле, мынау превьюға Павлин. керек. Айттым ғой мен саған, павлин болып кетті менің машинам. Не болып кетті мынау? Ойбай. Ал так, достар, сіздермен болған мен, Визат Кизет, қасымда Компот. Е, Компот, келсей. Ей, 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 кетіп қалма мен. Мен мына жақтан Ютуб деген стоянкадамын. Так, достар, сіздермен болған мен, Визат Кизет, қасымда Компот. Сау болыңыздар, осымен баға беріңіздер. Видео аяқталды, комментке жазып кетіңіздер. Ал давайсыңдар. Мынанікі ғой мықты.